Мәңгілік ел болашаққа бастар жол. Семейде осындай тақырыппен республикалық пікірталас өтті. Оған еліміздің 5 аймағынан студенттер мен оқушылар қатысты. 44 команда дебат алаңында әртүрлі тақырыптарды талқыға салды. Шараға қатысушылар ақыл-ой сайысында ғана емес, спорттық және өнерпаздық қырларынан да кіл мықтын анықтайды. Дәстүрлі дебат турнирінің жеңімпаздары арнайы кубокпен және бағалы сыйлықтармен марапатталды. Ең бастысы, елде жүргізіліп жатқан мемлекеттік бағдарламалардың жүзеге асуымен жастарды ақпараттандыру және олардың ұсыныстарын ортаға салу дейді ұйымдастырушылар. Жастарды мәңгілік ел бағдарламасы жайлы ақпараттандыру, оларды осы медициналық тұрғыда болмасын, президентіміздің осы жарлықтарына байланысты, олардың ойларын білу, соған байланысты Қазақстан Республикасындағы немесе әлемдегі медицина саласы немесе басқа да салалардағы маңызды өзекті ақпараттарды, мәселелерді талқылай отырып, оларды шешуге тырысу осы бүгінгі турнирдің басты мақсаты болып табылады.